Бүгүн биздин студиябыздын конагы республикалык, облустук бирнеше ән байкоолорунун жүлдегери, казыркы таңда облустук Шамшы Калдыаков атындагы филармониянын кызматкери Роза Муса ханым келип отур. Студиябызга кош келипсиз, Роза ханым. Бүгүнкү көңүл күйүңүз калай? Тамаша. Амансыздар? Сизде мынакей облус жотчулугу жана көпчүлүк көрөмөн әнчілік қабілетіңізбен, әнчілік өнеріңізбен танып келеді. Осы ән айтуға деген қызығушылық, махаббат неден оянған еді? Қай жастан бастап ән айтып келесіз? Енді өзім есімді білгелі теледидардың алдында отырып, өнер адамдарын бәрін өзім тумамдай көретінмін. Бір солда бір кезеңнің өзі, сол өнерге бір іштей бір ғашықпын ба, ынтықпын ба, бір соның салдары шығар деп ойлаймын. Жалпы өсе келе, сол өзімнің ішкі жан дүниемнің өзіміздің телеарнадағы жұлдыздар арқылы өнерге бейім болып өстім. Қызығушылық, махаббат, сезім сол бала кезден сонау жастық шақтан оянған екен ғой сізде. Жалпы осы деген болады. Иә. Осы ән демекші, жақында сіз ел аралап көптеген қалаларда болып, соның ішінде жақында кеше ғана естіп жатырмын жаңалықтардан, Талдықорған қаласында концерт қойып қайтыпсыз. Жалпы халық қалай қарсы алды? Жалпы жаман болған жоқ. Жалпы айтқанда енді еліміз, халқымыз аман болсын деп тілеймін әрқашан. Барлық жерге барған кезімде бірыңғай ризашылықтарын білгенде әрбір ісіміздің жасап жатқан еңбегіміздің бір кішкентай болса да нәтижесі барлығына ризашылығымды білдіріп өзім сондай көңілім толып қайтады. Көңіліңіз толып қайтады. Осы шығармашылық дегенде, осы адамдарды кейде бір қолдаушы болады. Сіздің осы шығармашылықты шыңдауыңызға бағыт-бағдар беретін, бір кеңесетін, я болмаса осы өнерде үлгі тұтатын ұстаздарыңыз бар ма? Жалпы кімде, қандай қолдау болады сізге? Өнерде үлгі тұтатын ұстаздарым, енді алғашқы мен өзімнің ұстаздарым деп айтатын болсам, Сайлау Жақсыбеков ағамды ризашылығым өте мол. Алла разы болсын ол кісілерге. Енді біздің жаңағы мүмкіндігіміз шектеулі деп айтып қояды ғой, енді денсаулықта ақау болғаннан кейін айтылып кететін жағдай. Сол кісілердің ықпалы өте көп болды. Және барлық жағынан өзімнің ойымды саралап келетін болсам, жаңағы қолдау жағынан Асқар Мамырбаев деген ағам бір. Асқар Мамырбаев деген ағамыз. Осы ағаларым бар. Қазір алғысыңыз жеткізсеңіз болады. Иә, әрине үлкен алғысымды білдіремін Асқар ағама. Дені сау болсын, әрқашан жүрегі кең ағаларымыз қатары өзіңізге тартқан кісілер үлкен алқым алып көбейе берсін деп айтқым келеді. Енді жаңағы дүние салып кетті ғой Леспек аға да. Әндерімен, иә, Леспек Аманов ағамыз да маған көп әндерін беріп, сол кісінің әндерін де көп алып жүрдім. Енді Алла бұйыртып жатса, тағы да әндерін беріп ұсынатқан апай ағаларымыз, бауырларымыз бар. Ағаларымыз болып жатса, алдағы уақытта қарап, оңдап, халыққа жеткізуге тырысасыз ғой. Әрине, иә. Жалпы бүгін біздің студиямыздың қонағы Роза Муса ханым. Байланыс телефондары төмендегідей, хабарласыңыздар, қоятын сауалдарыңыз болса, лебіздеріңіз болса, әрдайым байланыстамыз. Роза ханым, енді келесі кезекте тағы да өзіме мынадай сұрақ келіп отыр. Жалпы осы көптеген өнер адамдарын байқаймын, соның ішінде біразы арнайы киім үлгісі жағынан стилистер жалдап, я болмаса бір ән таңдауда, шығармашылығын шыңдауда осы өнер жағынан продюсерлермен жұмыс жасап жатады. Сіздің осы салада өзіңіздің ойыңыз қалай? Жалпы өзіңіз жүгінесіз бе сол сондай кісілерге, талғамыңызға ма әлде? Өзімнің талғамыммен жүремін көбірек. Енді ондай кісілер болып жатады. Бірақ өзімнің қалауыммен өзімнің шамам жеткенше солай жүріп жатамын. Өзіңіздің барынша өзіңіздің талаптылығыңызбен алға ұмтылып, көбінесе өзіңізге сенесіз ғой былайша айтқанда. Иә, тәуекел түбі жел қайық өтесің де кетесің дейді ғой. Бірақ енді қолдау көрсетіп кішкене ақыл айтатын ағаларым бар, әпкелерім деген сияқты. Мына өзіміздің облыстық филармонияда Марат деген ағайым бар, дизайнер. Сол кісінің де ақылдары, иә, өзіңіздің еңбек ететін. Қазір қоңырауымыз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Сіз эфирдесіз. Саламатсыз ба? Мына Павлодар телевизор кортына кісіні тыңдап отырмын. Қазір өзінің қайырлығына, қайсарлығына риза болып отырмын. Жақында жаңағы сәби әкелгенсіз, әкелген екенсіз, оны да естіп шын мәнінде қуанып отырмын. Енді осындай мүмкіндік шектеулі екендігіңізге қарамастан, енді бір сұрағым кішкене, мұндай адамдар өмірде көп қой, жалпы мүмкіндігі шектеулі. Иә, сұрағыңызды қоя беріңіз. Соларға бір кішкене күш қуат
Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Жалпы адамға рухани жан дүниесін арттыратын, қоғамға деген санасын бейімдеу, ортаға бейімдеу аясында сіздің оларға беретін, күш-қуат беретін кітап жазу дейді. Қалам тербе ойыңызда бар ма деп сұрақ қойып жатыр екен. Енді жалпы бір жазушылық емес. Жалпы енді әркім өзінің жа күнделік дейді ғой. Күнделігімді сараптайтын болсам, өмірде адам қалай күресу керек та, вот өмірді адам қалай өмір сүріп атқанын бағыттау деген сияқты. Түсіндім, түсіндім. Вот осыған байланысты жазуға мүмкіндігім бар, енді бірақ енді былай жазам деген ойда болмапты. Жақсы, дұрыс екен. Мінекей алдағы уақытта Роза ханымның көптеген жаңалықтар күтуге болады. Тек шығармашылық табыс тілей отырып, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Роза ханым, сізге де көп-көп рахмет.